Амансыздар ма, қазақ елі, тағы бір бейбіт таңда өздеріңізбен қауышқанымызға қуаныштымыз. Бүгінгі отан қорғаушылар мерекесі құтты болсын. Қайырлы таң, қадірлі көрермен, 7 мамыр егемен еліміздің қарулы күштерінің мерейін асқақтататын күн. Отан үшін отқа түскен ата-бабаларымыздың, ел қорғайтын азаматтарымыздың мейрамы осы тұста бір көзіңізді де құттықтағым келеді. Көп-көп рахмет әріптесім. Құрметті көрермен, өздеріңізге мәлім, биыл халық қаһарманы Рахымжан Қошқарбаевтың туғанына 100 жыл. Осыған орай батыр бабамыздың қызы Әлия Қошқарбаева Рахымжанқызын арнайы студиямызға шақырдық. Қош келдіңіз, Әлия ханым. Қош келдіңіз, Әлия ханым. Мереке құтты болсын. Бірге болсын, бірге болсын. Енді Рахымжан Қошқарбаев атамыздың дүниеге келгеніне биыл 100 жыл толады екен. Сонау 1945 жылы 30 сәуірде атамыз Григорий Булатовпен бірге Рейхстагқа ту тіккенін енді бүкіл ел жұрт жақсы біледі. Тарихи әділдік орнады қазіргі уақытта. Енді атамыздың ерлігі жайында, ол кісінің өмірдегі жалпы болмысы жайында біраз естеліктермен бөліссеңіз дейміз. Ну, мен мәкем, ол сондай керемет, жарқын адам, асыл адам еді. Өте сондай ұйымшыл, айтады ғой орысша, шутник, қалжыңбас сондай. Менен сұрайтынымды, ол үйде соғыс туралы айтты ма, айтпады ма маған, айтқан жоқ. Маған тек ол әке туралы, әке жайым болды маған. Өте сондай керемет, балажан, ашық. Біздің үйінде, достық 42-де, қазір Гастроном Ресей дейді ғой, соның үйінде біздің есігіміз жаппайтынбыз. Менің шешем өте сондай керемет, дастарханды бай жайып, қонақтарды күткен кісі. Үйден қонақ арылмайтын деп айтасыз. Бауыржан Момышұлы бізде, Қасым Қайсенов, Сағадат Нұрмағанбетов, Талғат Бегелдинов. Мен онда кішкентай қызым оқушымын. Мен білмейтімін қалай олар, қандай кісілер екенінді білмедім. Аңыз адамдар үйлеріңізге күнде келетін болған ғой? Иә, мен республикалық музыкалық мектепте оқыдым. Онда тек қана оқы деген фортепианода ойнап, соған тек қана сосын дастарханды жайып, әйтеуір шайды былай әкеліп, менің міндет түрде сол жағдай болды. Бірақ әкем менің ойымша сондай соғыста болғанда ол ешқашан соғыс туралы айтқан жоқ. Айтқанда ұнатпайтын, е? Ұнатпайтын, иә. Мен ойлаймын, сонда кісілер соғысты былай көзімен көрген адамдар ол соғыс туралы айтқан оларға өте қиын нәрсе. Тағы да есіне салып, тағы да қиындықты ойланып, олар ешқашанда айтқан жоқ. И абыройлық батырдықты ол сезген жоқ тағы да. Өзін ерлік жасадым деп санамаған екен, де? Жоқ, санамаған. Маған повезло дейді та орысша. 19-да, қазіргі 19-да балалар не ойлайды? Әкем, шешем, үйім деп ойлайды, е? Батырлықты ойламайды. Бізге приказ болған, бітті, соны жасау керек, соған тұп-тұрыс бәріміз. 30 апрелде бұлай Рейхстагқа ту тіккенде олар таң қалды. Біз екеуміз ғана тірі қалдық. Ана открытая площадь ғой, мына Рейхстагтың қасында. Пули дейді, трассирующий, иә, былай. Басынды көтермей, былай 8 сағат ішінде олар 400 метр былай, как по-пластунски деген, да? Жер бауырайлап барған. Иә, иә. И соған екі ғана ол, и Болат, Григорий Болатов, екеуі, тек қана олар тірі қалған. Соған ойлаймын, өте сондай керемет батырлық, керемет ерлік. Бүгінгі күнге қарасаң, маған менің мақтанатым ол қазақ. Бірінші жеңі жалауын тіккен, желбіретін тұт тікенің қазақ екенің.
бір өкініштісі, бірақ осы тұста Рахымжан Қошқарбаевтың бұл ерлігі бірден ерлік ретінде қабылданып мойындалған жоқ. Кейінгі жылдары уақыт өте келе бұл дүние ресми айтылып, ол кісіге атағы беріліп, сондай дүниелер орын алды. Енді оған да шүкір дейміз. Жаңа сөзіңізді айтып жатсыз ғой, 18-19-да болды деп. Соғыстың естеліктерінде қарасақ, Рахымжан Қошқарбаев небәрі 18-19 жасында осы бір жаңағы полкты бәрін басқарып, ол жерде 50-ден асқан, 60-тан асқан үлкен ер азаматтар болған екен. Сонда 18-19 жастағы қандай ерлік, қараңызшы, иә? Не деген көшбасшылық қасиет? Енді көз тірісінде ерлігі мойындалмағанын ол кісі бір ойлаушы ма еді? Әділетсіздік болып жатыр деп уайымдаушы ма еді? Әлде бұны білдірмейтін бе сізге? Үйінде ешқашан ол туралы айтқан жоқ. Иә. Мен ойлаймын, ішінде болған сондай не дегенімен Ділмұхамед Ахметов Қонаев екі рет Москваға барып, Брежневке кіріп, сондай как называть, просьба ма, да, өсініш да жасады. Бірақ екінші рет мынандай Совет өкімінің, как Герой Советского Союза деген, звание бермейді деді. Бірақ сондай бұрық болды. Но мен ойлаймын, әкесі 37-ші жылда сотталған. Бірінші, екіншіден ол жап-жас қазақ, не орыс, не грузин емес. Соған мен ойлаймын, не титульная нация деген нәрсе. Вот соған сол кездегі саясаттың әсері болды ғой. Иә, совет үкіміздің саясаты. Но бірақ ол соғыстан кейін керемет өмір сүрген. Гостиница Алматы деген қонақ үйі ең керемет қонақ үйі болған. Сонда 30 жылдай директор болды. Сондай оның ішінде де, үйде де, қонақ үйінде де есік жабылмай, со всего Советского Союза дейді ғой, бәрі сонда керемет кісілер сонда қонақ боп келді. И әкеме вот сондай ризашылықты білдірді. Жақсы, енді Әлия апай, Рахымжан атамыздың ұрпақтары жайында білгіміз келеді. Сіздер қанша ағайынсыздар? Мен жалғыз тірі қалған балаларынан мен жалғызбын. Менде екі балам бар. Үлкен балам 35-інде, кіші балам 25-інде. Олар жұмыс істейді, тіршілік жасайды. Енді әкем маған айтты, менің өмірім, менің өмірім. Сенің өмірің басқаша. Әйтеуір менің атымды былай білдіртпей, сондай азамат, сондай тіршілік жаса, оқы, жұмыс істе, өзім нан тауып, өмір сүр, сондай нәрселерді маған айтты. Әлия апай, сіздің сұхбаттарыңызды оқып жүрміз ғой, ол кісі жаңаға сөзіңізді толықтыра кетіп жаңа, бұл менің тарихым, бұл ерлік болса да менің тарихым, сендер өз тарихтарыңды қалыптастырыңдар деп үнемі айтып отырады екен ғой. Енді бүгінде балаларыңыздың әдетте генетикалық тұрғыдан әкенің мінезі қыз баласының балаларына, яғни жиендерге беріледі дейді. Әкеңіздің сондай бір жағынан қайсар, бір жағынан жаңағы көңілді, позитивті адам болған деп отырсыз ғой. Сол бір қасиеттері ұлдарыңыздан көрініс тапты ма бүгінде? Әсіресе үлкен баламда. Ол өте сондай тоже үмшіл, сондай қалжыңбас, сөзге тез былай сөзге шебер ма? Шебер. Сондай нәрселер и түрінде де бар. Мен де құсадым, менің үлкен балам да прям тұра, әкем тұра сияқты. Ну, генетика деген ол керемет нәрсе ғой, тегі дейді ғой қазақша. Вот соған біз бүгінгі күнімізге шүкіршілік. Мақтан тұтама, сондай атасы бар. Мақтанам. И маған ответственность деген. Үлкен жауапкершілік болды. Әлия апай, Рахымжан атамыз соғыс туралы көркем фильмдерді тамашылағанды онша жақсы көрмеген, ұнатпаған екен. Бұған не себеп болды? Ол көргенде детский сад дейді. Соғыс көрген адамдар, көркем фильмде олар все нюансы же не могут изобразить. Соған ол шындық емес нәрсені, соған
Бірақ «Освобождение» деген сондай фильмдерді көріп, кішкене былай көңілі ашып, сондай болған. Өзіңіз қазіргі уақытта қай салада жұмыс істейсіз? Ол жайында да айтып өтсеңіз. Мен республикалық орта музыкал арнайы дарынды арнайы балалардың мектептері Байсейітов атындағы мектепте жұмыс істеймін. Орыс тілі, білініп тұр. Орыс тілінен, орыс әдебиетінен сабақ беремін. Уже 25 жылдай уже сонда істеймін. Ол менің мектебім. Мен соны бітіріп, сосын қазгуға түстім, соған мектепке оралдым. Ағартушылық саланы таңдаған екенсіз ғой сіз? Иә, бізде соғыстан кейін мұғалім, және инженер, және дәрігер. Үш мамандық. Сондай профессиялар көп. Тамаша. Еңбегіңізге табыс тілейміз, жеміс тілейміз, отбасы жақындарыңыз аман болсын. Бүгінгі мерекелі таңда бізге келіп, Рахымжан атамыз жайында осындай әдемі естеліктер айтып, әдемі сұхбат бергеніңіз үшін көптен көп рахмет. Өзіңізге амандық тілейміз. Енді мына гүл шоғымызды ұсынып қояйық, Назерке, құрметті қонағымызға. Иә, сұхбатымыздың соңына дейін күттік, өзіңізге табыстайық деп. Ал, берік, өзіңіз табыстай қойыңыз. Гүл шоғын ұлттық арнаның атынан Әлия хан қабыл алыңыз. Береке құтты болсын. Көп рахмет. Әлия апай, Рахымжан Қошқарбаев сынды тарихта есімі ерекше аталатын, еш уақытта ұмытылмайтын жанның жалғыз тұяғы екен, сізге амандық тілейміз. Қазір сізді Қазақстанның түкпір-түкпірінен қаншама ел тамашалап отыр. Мерекелі күн, қысқа да нұсқа бір ауыз тілегіңіз болса. Менің айтатынымды, бүгін енді отан қорғаушы күні, ол өте ерекше күні. Онымен сендерді бәрін құттықтаймын. Жастарға тілейтінмін, соғыс болмайсын. Тек қана көркем фильмде, тек қана кітаптан соны оқып, түсініп, бірақ біздің еліміз тиш болсын. Айтқаныңыз келсін. Балаларымыз аман болсын. Қазақ еліміз байлығы болсын. Бәріміз аман сау болайық. Рахмет. Қымбатты көрермен, студиямызда қонақта болған батыр атамыз Рахымжан Қошқарбаевтың қызы Әлия Рахымжан қызы. Ұлттық арнадан алыстап кетпеңіздер. Тамаша бір әнмен біз эфирімізді ары қарай жалғастырамыз. Тағы да мереке құтты болсын.